Ассаламу алейкум, әлеумет. Эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Мейрамбек Серікұлы. Бүгінгі хабардан көретіндеріңіз. Аймақ бойынша жалақының ең төмен көрсеткіші Жарқайын ауданында. Бұл туралы Жарқайын ауданының әкімі мәлімдеді. Басқа да ақпараттарды сәлден кейін мен Ерзат Смағұлов баяндаймын. Бүгінде өңірде вещ инфекциясы бойынша эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Бұл туралы мен ұмсындық Наурызбаев айтамын. Аймақта жасқа Абдулленшіл дәрісілет өтті. Әуелі ресми ақпараттар. Жыл басынан бері экономикамыз 4,4% өсті. Бұған негізінен экспорт көлемінің ұлғайғаны, қызмет көрсету саласындағы іскерлік белсенділіктің артқаны және нақты сектордың 5,1% көбейгені әсер етті. Бүгін үкіметте қаңтар-сәуір айларындағы әлеуметтік экономикалық дамудың және республикалық бюджеттің атқарылуы қаралды. Сауда, құрылыс, өңдеу, өнеркәсібі, сумен жабдықтау, ауыл шаруашылығы және басқа да бірқатар салада оң өсім бар. Сыртқы сауда тауар айналымы 45% артқан. Отырыста республикалық бюджеттің кірісі мен шығысы игерілмей қалған қаржы туралы айтылды. Премьер-министр сыртқы кері әсерлерді кемітіп, ұлттық экономиканың одан әрі дамуын қамтамасыз ету жөніндегі іс-шараларды жандандыруды тапсырды. Азық-түлік бағасы инфляцияның артуына әсер етіп тұр. Жалпы мұндай жағдай бүкіл әлемде байқалады. Біріккен ұлттар ұйымының деректері бойынша дүние жүзінде азық-түлік бағалары соңғы 12 айда 36% өсті. Әлемде әсіресе қант, ет және сүт өнімдерінің бағасы өсіп барады. Бұл өз кезегінде біздің нарыққа да тікелей әсер етіп отыр. Қазіргі уақытта үкімет инфляцияны тежеу бойынша тиісті шараларды қабылдауда. Мемлекеттік органдар мен әкімдіктер жұмысты тиімді қамтамасыз етіп, бұл мәселені ерекше бақылауда ұстау керек. Қазақстан мен Түркияның мұнай саласындағы әріптестігі қайта жандануы мүмкін. Себебі ол елде қара алтынға деген сұраныс артып келеді. Еліміздің энергетика министрі Болат Ақшолақов Түркиядағы әріптесімен кездескенде бірлесіп жұмыс істеу жолдары талқыланған. Қазір Түркия Қазақстан мұнайын Каспий құбыры консорциумы, Транснефть және темір жол арқылы алып отыр. Енді теңіз арқылы жеткізу жолдары қарастырылып жатыр. Ол үшін еліміз Баку, Тбилиси, Джейхан мұнай құбырына қосылуы мүмкін. Қазір осы жоспарды жүзеге асыру тетіктері жан-жақты зерттелуде. Түрік инвесторлары Қазақстандағы мұнай секторын зерттеу жұмыстарына да қызығушылық танытып отыр. Олар айтады, мысалы, Қазақстанмен бірігіп жұмыс істеуге бола ма Қазақстанның өзінде? Мұнайды тауып, мұнайды өндіріп, одан Түркия қалып кетуге. Мен айттым, әрине, мұнда мүмкіншілік бар. Біз әр инвестормен жұмыс істейміз. Енді осындай сізден қызығушылық болатын болса, біздер оны талқылауға ашықпыз, дайынбыз. Кезінде біздер тарихта бірлесіп ондай жұмысты атқардық кезінде, бірақ енді 2013 жылдан бері оның жұмыс тоқталып қалды. Елімізде өтетін жалпы халықтық референдумға 14 облыс пен 3 мегаполистің халқы қатысады. Конституциялық өзгеріс енгізілу үшін кемінде 11 өңірдің жұрты жақтап дауыс беру керек. Бұл туралы әділет вице-министрі Алма Мұқанова мәлімдеді. Бүкіл халықтық дауыс беру сайлау жүйесімен өтпек. Референдумға кәмілет жасқа толған барлық азамат қатыса алады. Дауыс берудің нақты механизмі 20 мамырдан кейін белгілі болады. Конституцияға өзгерістер ол бір тұтас жоба ретінде шығарылады. Сондықтан, егер де кейбір нормалармен келіспеушілік туса да, адам өз үшін шешім қабылдау керек. Қазіргі таңда тиісті учаскілер белгіленіп жатыр, референдум болатын. Сондай-ақ, кәмелетке толған актив дауысы бар халықтың саны есептеліп жатыр. Ата заң ауысады. Үштен бір бөлігі өзгереді. 33 бапқа 56 түзету енгізіледі. Жобасы жарияланды. Жалпы халықты қыталқы 5 маусымда өтеді. Конституцияның кей тұсын кесте арқылы көрсетейік. Басты заңда көптің көңіліндегі күмәнға нүкте қойылды. Жер халыққа тиесілі, оның қойнауы, су көздері, өсімдіктер мен жануарлар дүниесі басқа да табиғи ресурстарына халық ие. Мемлекет халық атынан меншік құқығын жүзеге асырушы ғана. Жермен қатар жан да қымбат, ешкімнің адам өмірін қиюға құқы жоқ. Бұл да конституцияда көрініс тапты. Өлім жазасына тыйым салынады. Сондай-ақ бостандығы хақымен қалауы да қалыс қалмаған. Конституциялық сот құрылады. Осы органға шағымданушылардың құқы мен бостандығына нұқсан келтіреді деп танылған заңдар мен құқықтық актілердің күші жойылады.
Президент тізгінді тартады. Конституцияда оның өкілеттілігін шектеу көзделіп отыр. Мемлекет басшысы саяси партияда болмауға тиіс. Жақын туыстары мемлекеттік саяси және ұлттық компаниялар басшысы лауазымын атқаруға хақысы жоқ. Облыс және республикалық маңыздағы қалалар әкімдерін тікелей тағайындай алмайды. Маслихатқа кемінде екі үміткер ұсынып депутаттардың келісімімен ғана бекітіледі. Сондай-ақ конституциялық сот, ұлттық банк, жоғарғы сот кеңесі мен ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағалары мен бас прокурорды тікелей бекітпейді. Сенаттың келісімі керек. Айтпақшы, осы аталған орган қызметкерлері саяси ұйымдарға мүшелікке өтпейді. Ал мәжіліс депутаттарын сайлау партиялық тізіммен ұсынылмайды. Енді халық тең және төте сайлау өткізеді. Сондай-ақ заң қабылдау керісінше сипатқа ие ауысты. Яғни сенат мақұлдап мәжіліс қабылдайды, сөйтіп президенттің қол қоюына жіберіледі. Егер ол келіспесе кері қайтарады. Бірақ депутаттардың 3/2 бөлігі президент шешімін қабылдамаса, президент сонымен келіседі. Парламент дағдарыс жағдайында заң жобасын шұғыл әзірлеуі керек. Құжат қаралып жатқанда үкімет өз жауапкершілігімен нормативтік құқықтық акт негізінде шара қолдана береді. Жалпы өзгерсенетін 33 бап ел референдумынан өтеді. Өңір жаңалықтарына оралсақ, Жарқайың ауданында жеке тұрғын үй мен ауыл шаруашылығы мақсатында ғимараттарды салу және іске қосу белсенді жүргізілуде. Сондай-ақ кәсіпкерлік және өнеркәсіп саласы белсенді дамуда. Жарқайын ауданының әлеуметтік-экономикалық дамуы тұрақты сипатқа ие. Аудан халқының өмір сүру деңгейін көтеру және экономикалық өсу бойынша шаралар жүзеге асырылуда. Айта кетейік, мұнда республикалық Қазақстан халқына қоғамдық қоры іспеттес бірлік Жарқайын қоры құрылды. Қордың басты мақсаты қоғамға әлеуметтік мәселелерді шешуге көмек көрсету болып табылады. Бірлік Жарқайын қоры жинаған қаражат азаматтардың әлеуметтік осал топтарына материалдық көмек көрсетуге, аз қамтылған отбасыларға көмек көрсетуге бағытталатын болады. Сондай-ақ қор әлеуметтік қайырымдылық, мәдени білім беру және өзге де қоғамдық пайдалы мақсаттарға бағытталған бағдарламаларды іске асыруға қатысатын болады. Аграрлық секторды дамыту жөніндегі барлық шаралар нарықтарда сұранысқа ие өнім өндірісін қамтамасыз ету жөніндегі міндеттерді іске асыруға бағытталған. Аграрлық сектордың тиімді жұмысы экономикалық өсудің негізгі факторы болып табылады. Жарқайын ауданы еліміздің ірі астық егетін өңірлерінің бірі ретінде жетекші орын алады. Ауыл шаруашылығы өнімдерінің жалпы өндірісі 1 миллион теңгеден асты. Оның ішінде мал шаруашылығы бойынша өнімнің нақты көлем индексі 100.8% құрайды. Аудан бойынша биыл бір қызметкерге орташа айлық жалақы 163.722 теңгені, немесе былтыр 116.9% деңгейін құраған. Осы көрсеткіштер бойынша Жарқайын ауданы облыста 19-ші орында тұр. Айта кетейік, өңірде 17 аудан мен 3 облыстық маңызы бар қала бар. Ерзат Смағұлов, Александра Гауэрт, Медет Қайыркенов, Көкшақпарат. Жыл сайын дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бастамасымен мамырдың әр үшінші жексенбісінде спидтен қайтыс болған адамдарды еске алу күні аталып өтіледі. Осыған орай өңірде біз еске аламыз, біз әрекет етеміз, біз ВИЧ-ке қарамай өмір сүреміз ұранымен түрлі акция өткізілмек. Бүгінде өңірде ВИЧ инфекциясы бойынша эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Алайда халық арасында бұл аурудың жұғу деректері бар екенін жоққа шығаруға болмайды. Биылғы жылдың 4 айында облыста 39 жағдай анықталды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда бір дерекке артық. Жалпы аймақта 947 адам 10 мәртебемен өмір сүреді. ВИЧ инфекциясымен ауыратындардың 15%-ы 17 мен 29 жас аралығындағылар болса, 30 жастан 39 жасқа дейінгі ересектер 31%-ы, ал 40 пен 49 жастағылар 30%-ты құрап отыр. Қалған 18%-ы 50 жас және одан асқандар. Оның ішінде 71%-ы ерлер, 29%-ы әйелдер. Облыста жыл сайын ВИЧ инфекциясына барлық тұрғындардың 15%-ы ғана тексеріледі. Ол шамамен 100 мың адамды құрайды. Егер де адамның бұл дертпен ауыратыны неғұрлым тез анықталса, оны емдеуде соғұрлым ерте басталады. Сондай-ақ инфекцияның таралуын алдын алуға болады.
Вирус тұрмыстық қарым-қатынас, қол алысу, құшақтасу кезінде жұқпайды. Бұл бұрыннан дәлелденіп айтылып жүр. Алайда бүгінде бұл инфекцияға шалдыққандардан қашып, кемсітетіндер көп. Тіпті бұндай оқиғалар балалар арасында емес, керісінше ересек кісілердің білместігінен орын алып жатады. Виштің 10 мәртебесімен өмір сүріп жатқан жасөспірімдер, мұғалімдер мен дәрігерлер тарапынан түсініспеушіліктер бар екенін айтады. Жақында біз биология сабағында ВИЧ СПИД тақырыбын өттік. Мені мұғалімнің бізге берген жалған ақпараты таң қалдырды. Яғни ол бұл дертпен ауыратындарға жоламау қажет. Олар қауіпті деген сияқты нәрселер айтты. Мен әрине сабақтан кейін оқушыларға барлығын түсіндірмек болдым. Алайда сонда да балалар мені мазақтап күле бастады. Когда я, получается, ехал сдавать документы в военкомат, мен әскерге түрлі құжат тапсырып жүрген кезімде басқаларға өзімнің ВИЧ-пен ауыратынымды айтқым келген жоқ. Алайда сол жердегі терапевт дәрігердің төмен біліктілігінің салдарынан бұл туралы бәрі естіді. Өзімді бір түрлі сезіндім. Бүгінде мамандар мұндай жағдайлармен күресу мақсатында бұқаралық ақпарат құралдарымен де, дәрігерлермен де, мұғалімдермен де жұмыс істейтіндерін айтады. Біз әрдайым түрлі семинар, акция, кездесу ұйымдастырамыз. Қарапайым халықтың бұл ауру жайлы көбірек білгенін қалаймыз, дейді олар. ВИЧ-СПИД-пен ауыратын адамдардың бізден еш айырмашылығы жоқ. Олар тек қана ретровирустық препараттар арқылы ем алады. Олар өте қымбат, сондықтан да оны мемлекет тегін береді. Өңірде ВИЧ-СПИД инфекцияларының алдын алу үшін түрлі акция жоспарланып отыр. Шара барысында тұрғындар вирусқа тестілеу тапсырып, орталықты мамандарынан кеңес ала алады. Омсындық Наурызбаева, Медет Қайыркенов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Өңірдің тексерістен өткен білім беру мекемелерінің 95%-ға жуығы мемлекеттік аттестаттаудан өтпей қалған. 1-90-да 38 білім беру ұйымына жүргізілген сараптаманың қорытындысы осы. Білім беру стандарттарының талаптарына тек 2 мектепке дейінгі мекеме сәйкес келген. Оқу жоспарының, ортаның үлгілік жоспарының және білім, білік, дағды мен құзырет көлемін игеру жөндегі талаптардың сәйкес келмеуі, инклюзивті білім беру талаптарының бұзылуы, баланың даму мониторингісін қамтамасыз ету үшін тиісті талаптардың орындалмауы мемлекеттік аттестаттаудан өтпей қалудың бас себебі болды. Бұл тек бала бақшадағы жіберілген олқылықтар, орта білім беру ұйымдарындағы қателіктер де жоқ емес. Жылдық жұмыс жоспары, тәрбие жоспарлары дұрыс жасалмаған. Сабақ кестесін, оқу жұмыс жоспарларын құрастыруда кемшіліктер жіберілген. Оқушылардың білім формативті бағалауы, күнделік кейзет электронды журналдарында пән мұғалімдері күнтізбелік тақырыптық жоспарларын жүктемеуі. Мектеп сайтының еду кейзет аймағында 3-ші деңгейдегі домендік атаумен тіркелмеуі. Тестілеу барысында білім алушылардың шектік деңгейден өтпеуі, пәндік оқу кабинеттерімен жабдықтардың жоқтығы және оқу зертханалардың жабдықтарымен құралдардың жеткіліксіздігі, педагогтардың сапалық көрсеткіштерінің төмендігі анықталды. Білім беру қызметін лицензиялау, е-лицензиялау порталы арқылы заңды тұлғалардан барлық 79 өтініш келіп түскен, берілгені 0, қайта рәсімделгені 5, бас тартылғаны 74. Мамандардың біліктілік талаптарына сәйкес келмеуі, құжаттардың толық ұсынылмауы, өтініштің дұрыс рәсімделмеуі бас тартудың негізгі себептері болып табылған. Заңға байланысты көптеген шаралар атқарылып жатқанымен, әлі де болса педагогтердің құқықтарының бұзылуына жол беріліп жатыр. Әлеуметтік желілерде шағымдар азаяр емес. Осыған орай, ағымдағы жылдың 27 сәуірінде Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетовтің педагогтардың құқықтарының бұзылуына жол бермеу туралы нөмір 172 бұйрығы күшіне енген. Бұйрықта педагогтердің кәсіби қызметін жүге асыру үшін қолайлы жағдайлар жасау мақсатында облыстың аудан қаланың білім беру басқару органдарына және олардың бағынысты білім беру ұйымдарына педагогтерді
Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес әзірленген лауазымдық нұсқаулықтарында көзделген жұмыс түрлеріне тартуға, педагогтер жүргізуіне міндетті құжаттар тізбесінде көзделген есептілік не аппаратты олардан талап етуге Қазақстан Республикасының әкімшілік рәсімдік процесс кодексінде көзделген тексерулер жүргізуге оларға тауарлар мен әртүрлі қызмет түрлерін сатып алу бойынша міндетті жүктеуге жол берілмейді. Департамент жетекшісінің міндетін атқарушы, бұл елдегі жағдайдың жақсаруына байланысты түліктердің мектеп бітіру кеші өтетіндігін хабарлады. Бірақ бұл іс-шараның барлығы мектеп қабырғасында ұйымдастырылуы тиіс. Қазақстанның барлық мектебінде соңғы қоңырау мерекесі 25 мамырда өтеді. Аттестаттарды табыстау рәсімі 16-17 маусымға бекітілді. Ерзат Смағұлов, Медет Қайыркенов, Дидар Өмірзақ, Көкшақ парад. Көкшетауда 12-ші Махамбет және 23-ші Абай оқулары облыстық байқау өтіп жатыр. Сайысқа 143 оқушы қатысуда. Оқушылар Абай мен Махамбеттің өлеңдерін мәнерлеп оқып сын қатысуды. Ғашықтық құмарлық пен ол екі жоқ. Құмарлық бір нәпсі үшін болады соң. Сенен артық жан жоқ деп ғашық болдым. Мен не болсам болайын, сен абам. Жақсы мен дос болсаң, айрылмас күні қос болсаң, басына қиын түссе, алдынан шығару керек деп, жанына не керек деп. Жаманы мен дос болсаң, айрылмас күні қос болсаң, басына қиын түссе, басқа кетер бірек деп, қолдан берер есеп деп. Маған Абайдың өлеңдері өте қатты ұнайды, оның мағынасы. Сол өлеңдер өте керемет естіледі, әр жаттау өте ыңғайлы, әр өлең өзінің мағынасы бар, жалпы жүрекке өте ыңғайлы естіледі, сол себепті Абайдың өлеңдер жаттап жүрмін. Махамбет Өтемісұлының өлеңдері маған өте қатты ұнағанынан мен оны жаттап, осы сайысқа келгенмін. Және де оның көптеген өлеңдері бар, әртүрлі тематикада деуге болады. Бүгін 35 таппағым бар, өлеңім, 35 өлеңім бар. Сол ішінде Исатай туралы, халық туралы және тағы басқа. Байқауға Көкшетау, Степногорск, Қосшы қаласынан және дарынды балаларға арналған облыстық мамандандырылған мектеп-интернаттарының оқушылары қатысып жатыр. Абай оқулары 6, Махамбет оқулары 3 номинация бойынша өткізіліп отыр. Көкшетау қаласынан, Степногорск қаласынан, Қосшы қаласынан және облыстың аудандарынан 143 оқушы қатысып отыр. Енді соның ішінде мынау Абай оқулары бойынша 9 номинация, Махамбет оқулары бойынша 3 номинация, қысқасы біз 9 номинация бар оқушы балалардың. Ендігі мақсаты бұл конкурстың оқушы балалардың арасында Абайдың, Махамбеттің шығармаларын насихаттау, оның рухани тәрбиесі балалардың бойындағы отан сүйгіштік, ұлтжандылық, жалпы елін жерін сүю, адамды сүю дейміз ба, осындай үлкен ұлы мұраттарды көздейді. Эстетикалық тәрбие беру. Жеңімпаздар Ақмола облысы білім басқармасының дипломдарымен марапатталады. Сонымен қатар Абай оқуларынан бірінші орынды иеленген оқушылар республикалық кезеңде аймақтың намысын қорғайды. Жансұлу Жинқол, Павел Соловьев, Рахат Жұмабек, Көкше ақпарат. Хабарымыз жалғастырамыз. Экологиялық өмір салты қоршаған ортадағы келелі мәселелер. Қазақстан Республикасының экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі мен жасыл экономика және G-Globalды дамыту коалициясы байқау жариялап отыр. Жасыл және төмен көміртекті технологиялар қағидатын ілгерілету, озық тәжірибенің үздік үлгілері мен технологиялық шешімдерін тарату. Аталған жаңа тенденциялардың аясы кеңейіп келеді. Республика көлемінде 4-ші рет жасыл кеңсе байқауы ұйымдастырылып отыр. Акция экологиялық өмір салтын қалыптастыруға бағытталған. Бүгінгі күнде жасыл офис принципі елімізде бірте-бірте енгізіліп келе жатыр. Бұған дейін де осы конкурс өтті. Конкурс аясында әр түрлі бағыттар бойынша жеңімпаздар анықталды. Сонда жалпы айтқанда орталықтандырған былай қарағанда стандарт жоқ. Әр кәсіпорын, әр жаңағы меншік иесі өздері анықтайды. Яғни бірі жаңағы суды үнемдеуге тікелей қатысты болса, біреуі энергияны үнемдеуге, келесілері қалдықтарды бөліп жинауға қатысты өздерінің шараларын атқаратын болады.
Жобаны іске асырудың 3 жылы ішінде конкурсқа 220 ұйым қатысты. Бүгінгі таңда олар өз филиалдарында жасыл кеңсе қағидаттарын енгізіп жатыр. Жалпы жасыл экономиканы қолда және Global дамыту коалициясы биыл 4-ші жылы болды. Нұрсұлтандағы Еуропаның қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымдарының бағдарламалар кеңсесінің қолдауымен және экология және геология министрлігінің қолдауымен осы жасыл кеңсе деген республикалық үлкен жобаны жүзеге асырудамыз. Байқау ресми түрде 2022 жылдың 6 мамырынан 5 қыркүйегіне дейін 8 номинация бойынша басталады. Оған мемлекеттік органдар, білім беру, денсаулық сақтау, коммерциялық және сауда құрылымдары, индустрия өкілдері қатысады. Жансұл Женқұл, Меруерт Абдалиева, Әмір Қойшыбаев, Көкше ақпарат. Өңірде браконьерлердің саны азаймай тұр. Жыл басынан бері аң аулау ережелерін бұзу бойынша 206 әкімшілік құқық бұзушылығы анықталса, заңсыз балық аулаудың 98 дерегі тіркелген. Заңсыз аң аулау, сондай-ақ браконьерлік факторларды анықтау үшін біз түрлі іс-шара ұйымдастырамыз. Біз мұндай жағдайлардың алдын алу мақсатында балық және аң аулайтын жерлерде өтіп бара жатқан көліктерді тоқтатамыз. Егер көлікте аң аулайтын мылтық болса, оған қажетті құжаттарды талап етеміз. Аңшылық билет те тексеріледі. Биыл Бұланды, Сандықтау және Бурабай аудандарында қылмыстық кодекс бойынша 6 іс тіркелді. Браконьерлер заңсыз елік және бұлан аулаған. Бүгінде бұл заң бұзушылықтар бойынша сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Ұмсындық Наурызбаева, Медет Қайыркенов, Рахат Жұмабек, Көкше ақпарат. Ақмыл облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаментінің бастығы Степногорск қаласындағы ЭЦ 166-та 18 мекемесіне барды. Онда сотталғандардың жағдайын көрді. Бүгінгі таңда Степногорск қаласындағы ЕЦ 166-да 18 мекемесінде 500-ден астам жазасын өтеуші бар. Мұнда жеке кәсіпкерлер өз қызметін сәтті жүзеге асыруда. Еңбек Көкшетау 3 учаскесі тігін өндірісімен, металл және ағаш өндеумен, аяқ киім, басты киім тігумен айналысады. Сегодня планирую посещение данного учреждения. Бүгін осы мекемеге жоспарлы түрде келіп отырмыз. Асхананы сотталғандар тұратын отрядтарда аралап шықтық. Сотталғандар жеке мәселелері бойынша қабылданды. Бүгін шағын бизнес өкілдері де шақырылды. Атамекен өңірлік кәсіпкерлер палатасымен өзара іс-қимыл шеңберінде еңбек филиалдарымен бірлесіп тұрақты негізде бизнес өкілдерін шақырылады. Арнайы ашық есік күндері өтіп жатыр. С помощью поддержки акимата города данный предприниматель направляется в наше учреждение. Мы уже әкімдіктің қолдауымен кәсіпкерлер біздің мекемеге жіберілді. Сотталғандармен жұмысқа орналасуға болатынын түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Олар сотталғандарды серіктестіктерге жұмысқа орналастырады. Еңбек ақыды төленеді. Мекемеде медициналық-санитарлық бөлім бар. Мұнда сотталғандар қажетті медициналық көмек алады. УЗИ, ЭКГ аппараттары, қажетті дәрі-дәрмектермен қамтылған стоматологиялық флюорографиялық кабинеттер жұмыс істейді. Қамаудағылар амбулаторлық емді сол жерде алады. Азаматтық денсаулық сақтау дәрігерлерінің қатысуымен жыл сайын медициналық тексеру жүргізіледі. Ерзат Смағұлов, Александра Гауэр, Жүрсін Өмір, Зақ Көкшақ парат. Балалар жылы аясында Кеңес одағының батыры Мәлік Ғабдуллин есімімен аталатын мектептерде құрылған республикалық жас Ғабдуллиншілер слетінің ашылуы өтті. Шараның мақсаты жас Ғабдуллиншілердің бойына қазақтың ерлік салтын сіңіріп, патриоттық сезімін ояту. Республиканың түкпір-түкпірінен келген жас Ғабдуллиншілдер клубының мүшелері батырдың кіндік қаны тамған мекенге саяхат жасады. Бұл жолы жазушының тұлғасы жаңа форматта насихатталып отыр. Мәлік Ғабдуллин негізіндегі осы қазақ жазушылары ақындар дейді ғой. Жазушы жағынан танимын, себебі қатты ұнайды маған осындай кітаптары, өзін жазған кітаптары, немесе сол кісі туралы жазатын кітаптары маған қатты ұнайды. Жазушы ретінде көп танимын, және де батыр ретінде әрине танимыз, себебі осы отанымызды, жерімізді қорғап қалған кісілердің бірі ғой. Осы жас Ғабдуллиншілер клубының мүшесі болғаныма өте қуаныштымын. Себебі Мәлік Ғабдуллин бұл мен үшін өте ірі тұлға, және де ол кісі мен үшін ең атақты қоғам қайраткері. Шараның мақсаты өскелең ұрпақты батыр бейнесімен таныстырудан бөлек, оның шығармашылығына терең бойлауға үйрету. Тұлғадан культ жасау емес, керісінше одан рухани нәр алу маңызды, дейді қатысушылар. Мәлік Ғабдуллиннің кеңі жалпы өзінің туған жері, өзінің өсіген жаңағы ұрпаққа берер керемет жаңағы патриоттық сезім, отан сүйгіштік, жалпы балалардың бойындағы күш жігерін барынша керемет бойындағы қалыптастыратын Кеңес одағының батыры, жазушы академик, бұл өзінің еліне келіп, сол балалардың
сол кісіні бойындағы барлық жақсы қасиеттерін түсіндіруге ықпал етеді деген ойда бүгін қатысып отырмыз. Бұл клуб негізі 2016 жылдан бері жұмыс істеп келе жатыр. Яғни бұл клубтың басты мақсаты мынау клуб мүшелерін батырдың туған жерменен, Мәлік Абдуллиннің кіндік қаны тамған жерменен таныстыру болып табылады. Екіншіден Мәлік Абдуллин есімімен аталатын мектептердің өзара байланысын нығайту, үшіншіден Мәлік батырдың тұлғасын үлгі ете отырып, қазіргі жас ұрпақты отансүйгіштік рухта тәрбиелеу болып табылады. Жалпы алғанда шараға Алматы, Түркістан, Жамбыл және Ақтөбе облыстарынан 60 оқушы қатысып отыр. Ұйымдастырушылар мұндай жиынды тек балалар жылы аясында ғана емес, алдағы уақытта да жиі өткізуді жоспарлаған. Яғни 3 жылда бір рет жас ғабдулленшілдер слет өткізіледі. Жансыл Женқұл, Павел Соловьев, Алмас Сәдуақасов, Көкше ақпарат. Балалар жылы аясында облыс орталығында есту қабілеті бұзылған балаларға арналған номер 4-ші арнайы түзету мектеп-интернатының есеп беру концерті өтті. Мектептің дарынды оқушылары концерттік номерлермен көрерменді қуантты. Көкшетау қаласының номер 4-ші арнайы түзету мектеп-интернатында бүгінде 100-ден астам бала оқиды. Дәстүрлі мерекелік концертке мектептің ерекше шығармашылық ұжымдарының әртістері, талантты жас орындаушылар мен олардың тәлімгерлері қатысты. Представляют как бы свои итоги. Олар осы мектептің балалармен шығармашылық қабілеттері, музыкалық дарыны мен би қойылымдары жағынан оқушылармен жұмыс істеп, жұмыс нәтижелерін көрсетеді. Жыл сайын дарынды балаларға қолдау көрсету қажеттілігі барған сайын артып келеді. Конкурстар өткізіліп, гранттар беріледі. Фестивальдер мен шығармашылық мектептер сайысқа түседі. Полиция департаменті де дарынды оқушыларды қолдайды. Балалармен бірге отан әнін орындады. Непосредственно участие департамента полиции является... Полиция департаментының тікелей қатысуы шығармашылық ұжымдардың балалармен бірлесіп өнер көрсету болып табылады. Бұл өзара байланыс орнатудың бір түрі. Кәмелетке толмағандармен жұмыс. Бұл биылғы жылы негізгі көрсеткіш болып есептеледі. Честно сказать, школа. Шынымды айтсам, мектеп өте керемет, өйткені балам тілді білмей бір сөз сөйлей алмай келген. Ал қазір ол сахнада өнер көрсетуде. Мен үшін оның кезекті іс-шарада кеңістікте жақсы бағдарланғаны, үлкен сахнада естімейтін бала би билеп музыканы сезіне алатындығы үлкен жаңалық болды. Әрине, мұның бәрі мұғалімдердің арқасы. Ерзат Сумағұлов, Зарина Бекқалиева, Жүрсін Өмірзақ, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. 40 жылдан астам Зеренді ауданының шаруашылықтарында мал маманы және Қызыл Егіз ауылының әкімі қызметтерін абыройлы атқарған Теміртас Ахметбеков маусымның 15-і күні 70-ке толады. Зейнеткерлікке шыққан соң үйде босқа отырмай, қоғамдық жұмыстарға белсенді араласатын азамат жайында бір үзік сырды назарларыңызға ұсынамыз. Көкшетаудағы нөмір 3-ші қазақ орта мектебінің пансионында оқитын ауыл балаларының екеуінің бірі боксшы болуды армандайтын. Солардың қатарында бойы сырықтай ұзын, үндемей жүріп анық басатын Теміртас ағамыз еді. Ол ең жеңіл салмақта шаршалаңды сайысы біраз спорттық биікке көтерілді. 1969 жылы қолына кәмелеттік аттестат алысымен ауылдағы анасының жанына барып, үйік тірікпеді трактор тізгіндеп, жер жыртып егін екті. Қатаргөл зооветеринарлық техникумын тәмамдап, кейін сырттай жоғарғы білім алды. Егемендікке еңбек сіңіру ол кез келген азаматтың міндеті. Еліне жаны шыққан, елін ойлаған азаматтардың міндеті. Осы егемендікке дейін мен 27 жыл қызмет істеген адаммын, мал шаруашылығын басқарып, ауыл шаруашылығын көп жыл істедім. Содан егемендіктің алғашқы жылында осы қиын кезеңді өткеру үшін, экономикалық жағдайды дұрыстау үшін, халықтың ахуалын дұрыстау үшін, басқа да жағдайын алып барасақ, осы шаруашылықта еңбек еткен пысыған жігіттер қажет болды дағы сол кезде сол шаруашылықтарда істеген агроном болып істеген, зоотехник болып істеген, инженер болып істеген, тағы да тағы қызметтер атқарған жігіттерден сол ауыл жерлерінде әкімдерді сайлай бастады. Осы азаматтар, менің мінекей айтайын дегенім, осы азаматтар сол қиындықтардың бәріне шыдап, еңбекті абыроймен атқарып, біразы мінекей қазір зейнеткерлікке шықты. Бұрынғы боксшы Теміртас Мұқанұлының бүйдегі спортқа бұрылып тұрады дейді жерлестері. Ол тәуелсіздіктің алғашқы жылдары Қызыл Егіз ауылында шағын спорт алаңын салуға мұрындық болды. Жергілікті мектепті де назарында ұстады. Ол кісінің әкім болып келуі нағыз қиын заманға тұспа-тұс келді.
Бүгісі міне көптеген қоқыстар болды, осында құлап қалған үйлер болды, соларды қалпына келтіруден бастап көп еңбек сіңірді, одан қалды халықтың әлеуметтік жаңағы жағдайын ойластырып, көптеген еңбек сіңіріп, осы күні мінекей Алла қаласа 15 мамыр күні 70-ке толғалы отыр. Біріншіден Теміртас Мұханұлын туған күнімен құттықтаймыз. Жары Ғалия Рахымбекқызы екеуі 4 жыл тәрбиелеп өсіріп, олардан 10 немере сүйіп отыр. Кенжесі Талғат әке жолын жалғастырып, ауыл әкімі қызметін атқаруда. Бүкіл саналы ғұмырын өзі туып өскен Зеренді өңірінде жауапты жұмыстарға арнаған Теміртас Ахметбековтің өнегесі кейінгі толқын жастарға үлгі боларлық. Қалымбек Мұхамеджан, Жүрсін Өмірзақов, Алмас Сәдуақасов, арнайы Көкше ақпарат үшін Зеренді ауданынан. Арнамызға келіп түскен жаңалықтар легі осында, эфирде жақсы жаңалықпен жолыққанша аман сау болыңыздар.